Армысыздар құрметті көрермендер, эфирде Шарайна жаңалықтары. Студияда мен Жасұлан Заманбек. Абай облысының мәдениет, тілдерді дамыту және архив ісі басқармасының басшысы Айдар Ибраевтың қатысуымен баспасөз мәслихаты өтті. Отырыс барысында Айдар Ибраев облысымызда қандай іс-шаралар өткізілетіні жайлы мәлімдеді. Сонымен қатар облысымыздағы маңызға ие ғимараттардың қорғалуы жайлы да сөз қозғалды. Абай облысының мәдениет, тілдерді дамыту және архив ісі басқармасының басшысы Айдар Ибраев баспасөз мәслихаты барысында облысымызда осы жылда өткізілетін іс-шаралар тізімімен таныстырды. Бүгінде облыс аумағында 124 мәдениет үйлері мен клуб үйлері, құрамына қазақ, орыс және жастар труппаларының біріктірген бір облыстық театр, бір мемлекеттік филармония және 4 облыстық музей халыққа мәдени қызмет көрсетуде. Биылғы жылы республика көлемінде Бейбарыс Сұлтанның 800 жылдығы, күйші Құрманғазы Сағырбайұлының 200 жылдығы, Темірбек Жүргеновтің 125 жылдығы сияқты мерейтойларды өткізу жоспарланып отыр. Сонымен қатар Шәкәрім Құдайбердіұлының 165 жылдығы, Әміре Қашаубаевтың 135 жылдығы, белгілі диктор Әнуарбек Байжанбаевтың, әнші Бекен Жылысбаевтың 100 жылдығы, облыстық тарихи өлкетану мұражайы мен Абай атындағы облыстық әмбебап кітапхананың құрылғанына биылғы жыл 140 жыл толайын деп отыр. Осы сияқты басқа да мерейтойлар мен атаулы даталарды осы 2023 жылдың көлемінде атап өтетін боламыз. Тағы бір ерекше шара бұл Абай өңірінен шыққан ақын жазушылардың еңбектерін бір кітаптар топтамасымен шығару мақсатында арнайы жоба қарастырылуда. 5 жылға есептелген бұл жоба аясында Абай жолы роман эпопеясын Шәкәрім Құдайбердіұлының өлеңдер жинағының орыс тілінде басып шығару және өзге де жерлес ақын жазушылардың еңбектерін жарыққа шығару бағытында қазіргі күні біз жұмысты бастап кеттік. Сонымен қатар баспасөз мәслихаты барысында тарихи мәдени мұра объектілерін қорғау және пайдалану туралы Қазақстан Республикасының заңының іске асыру шеңберінде сәулет, тарих және мәдениет ескерткіштерін қорғау жөніндегі комиссияның құрылғаны жайлы да баяндады. Қазіргі таңда басқарма өңіріміздегі өзекті нысандар бойынша жұмыстар атқаруда. В области расположено 423 памятника истории и культуры, в том числе Қазақстан Республикасының тарихи мәдени мұра объектілерін қорғау және пайдалану туралы заңын іске асыру аясында облыста 423 тарих және мәдениет ескерткіштері бар. Оның ішінде 13 республикалық, 410 жергілікті маңызы бар. Тарих және мәдениет сәулет ескерткіштерін қорғау жөніндегі комиссия құрылды. Комиссияның бірінші отырысында Абай ауданы аумағында орналасқан жергілікті маңызы бар тарих және мәдениет ескерткіштерінің мемлекеттік тізбесін бекіту туралы мәселелер қаралуда. Бүгінгі күні облыс әкімдігінің қаулысымен нормативтік құқық актілерді тіркеу рәсімдері Абай облысының әділет департаментіне жіберілді. В департаменте юстиции области Абай. Биыл Абай өңірі авторларының кітаптар топтамасы жарыққа шығады деп жоспарлануда. Абай облыстық мәдениет және тілдерді дамыту басқармасының басшысы Айдар Ибраев топтамаға замандастарымыздың ғана емес, қазақ әдебиеті классиктерінің де шығармалары енетін болатынын да атап өтті. Жоба Абай облысының әкімі Нұрлан Уранхаевтың бастамасымен жүзеге асырылады. Классикалық шығармалардың ішінде Мұхтар Әуезовтің Абай жолы мен Шәкәрім Құдайбердиевтің өлеңдер жинағы да бар. Жасұлан Заманбек, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Қаламыздың облыстық тарихи өлкетану музейінде белгілі әнші Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі дәстүрлі әннің дәріптеуіне ерекше үлес қосқан Нүриден Құсманұлы Иманбаевтың туғанына 60 жыл толуына арналған дауысы ән көгінде қалықтаған атты еске алу кеші өтті. Қаламыздың облыстық тарихи өлкетану музейінде өткізілген еске алу кешінде Нүриден Құсманұлының жақындары, тәлім берген ұстаздары, әріптестері, қаламыздың зиялы қауым өкілдері қатысты. Нүриден Құсманұлы 1963 жылы 5 ақпанда Абай ауданының Қайнар кеңшарында дүниеге келген. 1979 жылы Семей қаласындағы нөмірі 5 орта мектепті бітіріп, Семей зоотехникалық малдәрігерлік институтына түсіп, оны 1984 жылы бітірген. Сол жылдан бастап 1992 жылға дейін Қарағанды облысы Егіндібұлақ ауданында комсомол және басқару қызметтерінде жүріп, ауданның мәдениеті мен өнеріне әншілігімен зор үлес қосты. Енді Нұриден Құсманұлының осы 60 жас
Еске алу кешінде Нүриден Құсманұлының орындауындағы әндермен ол кісінің өзінің ой толғаулары, прозалық шығармалары енген жаңа альбомының тұсаукесері өтті. Нүриден Құсманұлының репертуарындағы әндері 2000-ші жылы Қазақ радиосының алтын қорына жазылған және алтын домбыра жобасының мұрағатына енген. 2012 жылдан бастап Семей қалалық мәдениет сарайының директоры болып қызмет атқарған. Амансыздар ма, құрметті қазақ халқы? Бүгін бізде Семей қаласында өлкетану тарихи мұражайында үлкен іс-шара болып жатыр. Менің жан ағам, біз бір әкеден 11 адам өсіп өнген ұрпақпыз. Мен семьядағы ағамның үшінші қарындасымын. Осы іс-шараға байланысты менің өзімнің ортақ ойым осы бүгінгі үлкен тарихи мұражайда осы ағама арнап өзіне үлкен орын беріліп, оның еңбектерін бағалап үлкен шара өткізіп жатқанына үлкен рахмет айтам. Барлық әулетіміз үшін бұл үлкен бізге мақтаныш, ағамның еңбегінің бағаланып өзінің деңгейіне жеткені деп ойлаймыз. Шараның соңында Нүриден Құсманұлының жеке заттары музей қорына қабылдау актісіне салтанатты түрде қол қою рәсімі өткізілді. Сонымен қатар өнерпаз тұлғаның өмірі мен өнер жолынан сыр шертетін фотосуреттерден құралған бейнематериалдар көрсетіліп, репертуарына енген әндер мен Нүриден Құсманұлының өзіне арналған шығармалар орындалды. Жасұлан Заманбек, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты 28-738 әскери бөлімінде Семей қаласының оқушыларына арнап ашық есік күні іс-шарасы ұйымдастырылды. Абай гарнизонында өткен шараның мақсаты жасөспірімдерді патриоттық тәрбиеге баулу, әскерде қызмет етудің олардың азаматтық борышы екендігін түсіндіру. Шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты 28-738 әскери бөлімінде Семей қаласының оқушыларына арнап ашық есік күні іс-шарасы ұйымдастырды. Абай гарнизонында өткен шараның мақсаты жасөспірімдерді патриоттық тәрбиеге баулу, әскерде қызмет етудің олардың азаматтық борышы екендігін түсіндіру. Шаһардағы нөмірі 10-шы жалпы білім беретін мектептің оқушысы Ахмет Нұрсағатовты қызықтырған снайпер мылтығы. Ол аталмыш мылтықты қолына ұстап, тіпті дүрбісінен де көздеп көрді. Әскери танымдық шара барысында мектеп оқушылары күні ертең елге қызмет еткісі келетіндігі туралы жасырмай баяндады. Мен номер 10-шы мектептен келіп отырмын. Бүгін мен үшін әсерлі күн. Себебі мен қазақ жауынгерлердің учаскіне келіп отырмын. Бұл жерде мен олардың транспорттарына отырып көрдім. Және де олардың қару-жарақтарын ұстап, бұрынғы киноларда көргендей қолыма ұстап көтеріп көрдім. Ендігі болашақта мен өз болашағымды әскери саласымен байланыстырғым келеді.
Шарада оқушылар үшін әскери бөлім заманауи үлгідегі қару-жарақ пен әскери киім үлгілері және әскери техникамен қамтыған көрме ұсынды. Көрмеге қатысушылар атыс қаруларына таңданыспен қарап, тіпті әртүрлі киім үлгілерін киіп көру мүмкіндігіне де ие болды. Білім алушылар ашық есік күн аясында казармадағы үй-жайларды аралап, әскери асхананы тамашалады. Ауқаттану нысанда олар сарбаздарға арнаған ас мәзірімен танысты. Еркен Азбасекер, Абай өңірлік гарнизонының баспасөз қызметі қолдауымен ТВК алты арнасы. Қала әкімі Нұрбол Нұрсағатовтың Степной кентінің белсенділерімен өткен кездесуінде халық кенттегі дүкендердегі азық-түлік бағасына мониторинг жүргізуді сұраған болатын. Осы мақсатта қала әкімінің тапсырысына сәйкес Степной кентінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасына мониторинг жүргізілді. Мониторингке кәсіпкерлік бөлімінің қызметкерлері және қала әкімінің бас инспекторы Берік Нұрболатұлы қатысты. Мониторинг жүргізу кезінде дүкен басшыларымен әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына сауда істемесін белгіленген деңгейден сақтау туралы ұсынымдық профилактикалық жұмыс жүргізілді. Абай облысы төтенше жағдайлар департаментінің басшысы Манарбек Шапағатов бақ өкілдерімен болған баспасөз конференциясында көктемгі су тасқынының алдын алу бойынша атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталды. 2023 жылдың көктеміндегі су тасқыны болу жағдайын жедел алдын алу үшін 1249 адам, 495 техника, 24 жүзу қондырғысы дайындалған. Толығырақ келесі бейне материалда. 2022-2023 жылдардағы қысқы кезең тұрақты емес қатал ауарайына, аязға және боранға байланысты қиындықтар туғызған болатын. Мәселен, ауарайының нашарлауына байланысты 44 рет дауылды ескертулер жарияланды. 242 рет жабылып, республикалық және облыстық маңызы бар автожолдарда қозғалыс шектеулері енгізілді. Құтқару бөлімшелерімен қар құрсауынан 380 адам эвакуацияланды. Оның ішінде 45 бала, 80 бірлік техника шығарылды. Жылыту пунктеріне 202 адам орналастырылды. Размещалось 202 человека. Халықты ескерту мақсатында ауа райының нашарлауы туралы 38 СМС хабарлама жіберілді. Сондай-ақ Дәрмен мобильдік қосымшасы арқылы 37 хабарлама жіберілді. Автомобиль жолдарының шектеулері мен жабылуының негізгі себептері қардың, боранның, сондай-ақ көктайғақтың салдарынан көрінудің болмауы болды. Бүгінгі таңда автокөлік жиналатын жолдардың 200-ден астам күрделі учаскелері анықталды. Жиі енгізілетін учаскелерге Аягөз Қалбатау, Қалбатау Қайсенов, Семей Қалбатау, Аягөз Жетісу облысының шекарасы, Семей Өскемен сияқты автомобиль жолдарының учаскелері жатады. Вот. Основными причинами ограничений и закрытия автомобильных дорог явились отсутствие видимости из-за Ертіс бассейндік инспекциясы тасқын суларды қабылдау үшін жинақтау көлемін құрумен айналысуда. Шүлбі су қоймасының өткізу мүмкіндігіне күнделікті мониторинг жүргізіледі. Ертіс және Өбі өзендеріндегі мұздың қалыңдығы 35 сантиметрден 74 сантиметрге дейін жетеді. Қазіргі уақытта қаңтардың бірінші 10 күндігінде қардың белгілі мөлшерден көп түсуіне және топырақтың қатуына байланысты. Бородулиха, Бесқарағай, Үржар және Көкпекті аудандарындағы елді мекендерді су басу қаупі бар. Қазгидромет филиалының мәліметінше осы жылдың 31 қаңтарындағы жағдай бойынша 50 сантиметрден асатын топырақтың қату тереңдігі облыстың 4 ауданда байқалады. Абай 23 сантиметр, Бородулиха 81 сантиметр, Бесқарағай 97 сантиметр, Семей 95 сантиметр. Облыстың қалған бөлігінде топырақтың қату тереңдігі 25 сантиметрден Жарма ауданы 46 сантиметрге Аягөз ауданына дейін жетеді. Су тасқыны қаупі бар кезеңге дайындық шеңберінде департамент жергілікті атқарушы органдар мен бірлесіп 2023 жылдың көктемгі кезеңінде арналған су тасқынына қарсы іс-шаралар жоспарын әзірледі. Ағымдағы жылдың 19 қаңтарында төтенше жағдайлардың алдын алу және жою жөніндегі комиссияның отырысы өткізілді. Онда су тасқыны қаупі бар кезеңге дайындық және алдын алу іс-шараларын жүргізу, көктемгі кезеңдегі төтенше жағдайға ден қоюға күштер мен құралдардың дайындығы туралы мәселелер қарастырылды. Благодаря оперативному реагированию подразделений департамента 14 қаңтар күні төтенше жағдайлардың алдын алу және оларды жою жөніндегі комиссияның отырысында су тасқыны кезеңіне дайындық және алдын алу шараларын жүзеге асыру, төтенше жағдайларды жою дайындығы туралы мәселе қаралды. Жергілікті атқарушы органдар елді мекендерден 338,4 мың текше метрге жуық қар шығарды. 27,5 мың қап, 2,5 мың тонна инертті материалдар, 265 тонна жанар жағармай дайындалды. Если обратиться к конкретным фактам, то...
Қар жамылғысымен тасқын суларының өтуіне ғарыштық мониторинг жүргізу мақсатында Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниямен акционерлік қоғам келісім шарт жасалған. Облыстағы қар қорын аэровизуалды зерттеу мен гидрологиялық жағдайға мониторинг жүргізу үшін Қазавиа құтқару акционерлік қоғамы тікұшақтарын тарту туралы келісімге қол қойылды. Служба 103, которая не смогла доехать до больной из-за заметенных дорог. Ертіс және Өбі өзендерінде кептелістердің алдын алу мақсатында 4 жер анықталды. Өзендердегі қалың мұзды жарып алдын алу үшін жергілікті атқарушы органдар 52 миллион теңге бөлді. Қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Во всех вышеуказанных случаях. Көктемгі кезеңдегі төтенше жағдайлар кезінде зардап шеккен адамдарды эвакуациялау үшін жергілікті атқарушы органдар 5315 орындық 43 уақытша орналастыру орталығын анықтады. Сонымен қатар жануарларға қауіпсіз орындарды дайындау жүргізілуде. Это на случай, если мы... 2021-2023 жылдарға арналған су тасқынына қарсы іс-шаралардың жол картасы шеңберінде 12 іс-шараның 8-і жүзеге асырылды. 2023 жылы бағдарлама бойынша 4 міндеттемені жүзеге асырудың бағыттары бойынша Бесқарағай ауданында 3, Ақсуат ауданында 1 іс-шара жоспарланған. Жалпы жол картасын іске асыру бойынша 1175 адам тұратын 433 үйлі 10 елді мекеннің қауіпсіздік деңгейін арттыруға мүмкіндік береді. Еркежан Қуатқызы, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Бүгінгі жаңалықтар легі осымен тәмәм, келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.